Облыстағы 126 орта мектеп қортында аттестацияға толық дайын. Аудиториялар жабдықтармен қамтылған. Желдеткіштер орнатылды, аудиоқұрылғылар қойылды. Барлық мектеп бітірушілердің директор қоры жасақталып, министрлікке жолданды. Жалпы өңірде биыл 5611 оқушы мектеп бітіреді. Олардың 174-і алтын белгі, ал 215-і қызыл аттестат алуға үмітті. Айта кетейік, осыған дейін арнайы комиссиялар құрылып, құрамына ұйымдардың басшылары, мұғалімдер, қоғамдық ұйым өкілдері, ата-аналар комитетінің мүшелері кірген еді. Қорытынды аттестация кезінде осында 134 комиссия қызмет атқарады. Емтихандар 29 мамырдан 9 маусымға дейін өтеді.